Кеше еліміз бойынша түрлі деңгейдегі мәслихат депутаттарының сайлауы өтті. Саяси науқан мәслихаттан түрлі себептерге байланысты шығып қалған депутаттарының орнын толтыру мақсатында жүргізілді. Нәтижесінде ел бойынша облыстық 13, қалалық 9, аудандық мәслихатқа 36 депутат сайланды. Ұйымдастыру жұмыстарымен 2 облыстық, 1 округтік және 7 учаскелік сайлау комиссиялары айналысқан. Конституция мен заң талаптарына сай дауыс беру нәтижесі 5 тәуліктің ішінде белгілі болады. Кандидатами в депутаты. Нөмірі 20-шы сайлау округы бойынша депутаттыққа үміткерлер саны 5 болған. Екеуі белгілі себептерге байланысты қатыса алмады. Олардың екеуі өзін-өзі ұсынғандар. Біреуі Нұр Отан партиясының атынан қатысты. Тұрғындар белсенділік танытуда. Сонымен қатар бүгін жылжымалы дауыс беру жәшігі де жұмыс істеуде. Ақтауда қоғамдық гуманитарлық бағыттағы республикалық олимпиаданың ашылу салтанаты өтті. Еліміздің әр түкпірінен келген 585 озат оқушыға өңір әкімі Ералы Тоғжанов сәттілік тіледі. Жалпы білім додасы 2 кезеңнен тұрады. Алғашқы күні қазақ, орыс тілі мен әдебиеті, француз, неміс, ағылшын тілдері, Қазақстан тарихы және құқық негіздері пәндерінен тест беріледі. Сондай-ақ жеткіншектердің жан-жақтылығын анықтау мақсатында мектеп бағдарламасынан тыс сұрақтар да қойылады. Ұйымдастырушылардың айтуынша олимпиадаға бір сарынды ойламайтын әрі ғылымға құштар жастар қатысып отыр. Өзімнің өмірлік ұстаным оқы және оқы. Себебі оқу арқылы адамның көзі ашылады, болашаққа деген көрініс байқалады. Республикалық олимпиадамен өте жоғары деңгейде дайындалдым, яғни басқа оқу оқытыдары ғылыми ізденістерде оқыдым. Павлодарда алкогольді өнімдерді қолдан жасап сатушылар күрт көбейді. Мәселен, жыл басына бері акциздік маркалар жоқ спирттік ішімдіктерді сатқан 83 дүкенге айыппұл салынды. Ал жақында Екібастұз қаласындағы құрылысы жартылай аяқталған нысандардың бірінен жасырын цех анықталды. Жергілікті полиция алдымен осы жерден арақ тиелген бірнеше көлікті ұстаған. Тексеру барысында жүк иелерінің қолында еш құжат болмай шықты. Олар амалсыздан тауарды қайдан алғандарын айтуға мәжбүр болды. Ол цехтің ішінен 3000-ға жуық арақ бөтелкелері алынды. Ол бөтелкелерде өзінің этикеткалары болған, әртүрлі маркалы арақ. Және 279 бөтелке акциз маркасы болмаған. Және полицейлер сол жерде осы ішімдікті заңсыз істеп, және құйу жасау үшін әртүрлі бұйымдар алынған. Жахан Амбрир ақпар Ресейде жемқорлыққа қарсы наразылық акциясы кезінде 900 адам тұтқынды алды. Ұсталғандардың көбі Мәскеу, Махачкала және Краснодар қалаларында. Олардың ішінде кәмелетке толмаған балалар мен журналистер де бар. Естеріңізге салсақ, кеше Ресейдің бірнеше қаласында 8000 адам коррупциямен күресті талап етіп шеруге шықты. Бұл манифестациялардың көбі билікпен келісілмеген. Халықтың қала орталықтарына жиналуына оппозиционер Алексей Навальныйдың зерттеуі ықпал еткен. Оның мәліметінше премьер-министр Дмитрий Медведев өзімен байланысты қорлардың есебіне 70 миллиард рубльдің дүние мүлкі мен қаржылай активтерін аударған. Алайда Медведевтің баспасөз хатшысы бұл жағдайдың саяси астары бар деп, оған түсініктеме беруден бас тартты. Украинаның Краматорск қаласының маңында Ми-2 әскери тікұшағы құлап, 5 адам опат болды. Құрбандардың екеуі экипаж мүшесі, үшеуі жолаушылар. Мұны елдің қорғаныс министрлігі баспасөз қызметі хабарлап отыр. Әуе көлігі құлаған кезде электр жүйесін соғып кеткен. Бұл апаттың себебі болуы мүмкін. Қазір оқиға орнында тергеу амалдары жүріп жатыр. Ал жалпы осы Ми-2 тікұшақтары 8-ден 10 адамға дейін тасымалдай алады. Ирактың Мосулында бұзылған ғимараттан 61 адамның денесі табылды. Куәгерлердің сөзінше қайғылы оқиғаны Даиш экстремистері ұйымдастырған. Олар тұрғындарды жертөлеге күштеп кіргізіп, ғимараттың бүкіл қабырғасына мина қойған. Кейін ол жарылып кетті. Сонымен қатар әскерилердің мәлімдеуінше бұл шабуылға әуе соққысының еш қатысы жоқ. Ал өзге бір мәліметтерге қарағанда үйінділер астынан 200 шақты кісінің мәйіті табылыпты. Айта кетейік, Мосулдың батысының кейбір аудандарында Даиш радикалдары әлі иелік етеді. Ел жаңалықтарынан Мәртөк ауданының Қаратоғай ауылында Наурыз мерекесіне орай айтыс өтті. Айтыскерлердің орынды әзілі, сөз саптауы мен қағытулары көпшіліктің көңілінен шықты. Жастардың өнеріне әсіресе ауыл ақсақалдары дән риза. Айта кетелік, Мәртөк айтыс өнері жастар арасында кеңінен тарай бастаған ауданның бірі. Онда жас ақындар мектебі жұмыс істейді. Бастама оң нәтижесін беріп келеді. Осы мектептің тәлімгерлері оқушылардың арасында өткен республикалық жарыстардың жеңімпазы атанып үлгерді.
Бұл айтыс үшін арнайы жүлде тігілген жоқ. Мерекелік шараны өткізудегі мақсат халыққа Наурызда көтеріңкі көңіл күй сыйлау, жастар арасында айтыс өнерін дәріптеу дейді ұйымдастырушылар. Ассалаумағалейкум қара тоғай ақынға аттың басын жібер дейді. Мен досындай ауылдың баласы едім, көрсетіп тұрған шығар реңгейдім. Сіздерді қонақ жай деп естігенмін, қазақ түгіл басқаға түнермейдім. Димаш Құдайбергенов Азияның ең үздік әншісі атануы мүмкін. Себебі халықаралық ауқымды байқауда осындай номинацияға ұсынылған. Димаш бүгін China Top Music Awards конкурсында өнер көрсетеді. Бұл туралы Димаштың продюсері Алпамыс Шәрімов әлеуметтік желіде айтты. China Top Music Awards Азия аумағындағы ең ірі сазды сайыстың бірі, 2001 жылы бастау алған. Айта кетейік, Димаш Құдайбергенов Қытайдағы рейтингтік I'm a Singer телешоуына қатысуда. Ол 10-шы кезеңде 3-ші орын алды. Осылайша ол финалға өтті. Жерлесімізге қос байқауда да топ жаруын тілейміз. Құрметті көрермен, әзірге келіп түскен ақпарлар реті осындай болды. Ұлттық арна қосулы болсын.